Табысынан айрылғандардың 42500 теңге жәрдемақы алу үшін жұмыс беруші жұмыспен қамту орталығына барып, өз еңбеккерлерінің табысынан айрылғанын растау құжаттарын көрсету қажет. Жәрдемақы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленеді. Әзірге Көкшетауда жұмыс берушілерден өтініш түспеген. Шағын орта микробизнес өкілдері басшысы бізге келу керек бұйрығымен, бұйрық алып келу керек. Неге ол тоқтатылды? Ол мекеме не себептен өз жұмысын тоқтатты осы уақыттың ішінде? Бір, екіншіден оның ішінде тізімі болу керек, жұмысшылардың тізімі, жұмысшылардың аты жөні, жеке нөмірімен. Жұмысы уақытша тоқтаған мекеме төтенше жағдай енгізілген күнге дейінгі соңғы 12 айдың ішінде кемінде 3 айда қарамағындағы жұмысшы үшін мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына аударым жасалуы тиіс. Әлеуметтік төлем табысынан айырылғандарға төтенше жағдай режимі аяқталғанға дейін төленеді. Ал жұмыстан шығарылған қазақстандықтар да табысынан айырылуына байланысты 1 айдан 6 айға дейін әлеуметтік төлем алады. Төлем соңғы 24 айдың ішіндегі табыс пен міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысу өтіліне байланысты болады. Оларға жоғалтқан табысының 40% көлемінде жәрдемақы берілмек. Ол үшін халықты жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз ретінде тіркелуге және жұмысынан айырылуына байланысты әлеуметтік төлем алуға өтініш беруі керек. Толық ақпаратты білу үшін 14 11 нөміріне хабарласуға болады. Мақпал Айбабина, Ермек Махметов, Көкше ақпарат.